Шыңылтыр аязы шегіне жеткен шығыс Қазақстандағы Риддер қаласында жылу қазандығы істен шығып, ел жұрт суықтан тоңып жаурап отыр. Пәтерлердегі жылу қазір сынап бағанасы бойынша бар жоғы 9 градусты көрсетіп тұр. Тоңып қалған тұрғындар электр құралдарын қосып жан сақтап отыр. Қуаныш Ғабдуллин өңірдегі жағдаймен танысып келді. Риддер қаласының тұрғыны Галина Еленканың пәтері қазір баспана болудан қалды. Жылу құбырлары үйтірмек адамның қолында жылталмайды. 65-тен асқан қарт электр жылытқышын қосып қана үйді мұздатпай отыр. Зейнеткер суық үйде аяққа пима, үстіңе жылы киім кимесең отыру мүмкін емес дейді. Үйімде бар жоғы 8-9 градус қана жылы, ішкен жеген асымыз бойымызға сынбей әбден жаурап біттік. Шенеуніктер жас кезінде қайда қарап отырған, сақылдаған сарайызда бүкіл қала жылусыз қалды. Бір жасар баласы бар Ирина Титованың да жағдайы мәз емес. Жасана нәрестесі тоңып қалмас үшін оны тек электр пешінің жанында ұстап отыр. Үйдегі ауаның температурасы да көңіл көншітпейді. Сынап бағанасы бар жоғы 11 градусты көрсетуде. Невозможно, холодно. Біз отбасымызбен үш бөлменің бір қуысына тығылып отырмыз. Баламыз ауырып қалама деп қорқамыз. Далаға шықсақ та үйге кірсек те әбден жаурайтын болдық. Риддердегі үйлердің суып кетуіне жылу электр станциясында болған апат себеп. 16 желтоқсан күні нөмірі 6 қазандықтың бумен жылтатын қондырғысы істен шыққан. Осыдан кейін мамандар оның жұмысын тоқтатуға мәжбір болыпты. Көп қабатты үйлердегі температура сол кезде күрт төмендеп кеткен. Станция очень тяжело приходится. Біздің станция 1956 жылы салынған. Қондырғылардың бәрі ескірген. Бұл апатты осы жағдаймен де байланыстыруға болады. Қазір 6 қазандықты жөндеп біттік, бірақ жүйедегі тиісті температураны қалпына келтіре алмай жатырмыз. Жергілікті атқарушы билік үйлердің күрт суып кетуіне жұрт өзі кінәлі деп отыр. Өйткені қалада қысқа қажетті деңгейде дайындалмаған көп қабатты үйлер бар. Кім қысқа жөндеп дайындалды, содардың үйде жылы бар. Әр жерде КСК жоқ, үйлердің жөндеп жасаған жоқта. Сөйлердің енді кішкене проблемалар бар. Бүгін Риддер қаласының әкімі бұқаралық ақпарат құралдарына көп қабатты үйлердегі температура 19 бен 21 градустың аралығын құрайды деген түсініктеме берді. Алайда тұрғындардың айтқаны әкімнің әңгімесіне сәйкес келмей тұр. Жергілікті атқарушы билік пен жылу электр станциясының өкілдері қазір жағдай тұрақталды дегенге сендіріп отыр. Алайда қайтадан іске қосылған қазандықтан шыққан жылу көп қабатты үйлерге әлі жетпей жатыр. Ал жұрттың суық пәтерлерде жаурап отырғанына бүгін 3-ші күн болды. Қуаныш Ғабдуллин, Қамбар Керейбаев, 7 арна, Шығыс Қазақстан облысы, Риддер қаласынан.